Түркістан қаласына баттандыруға енді ақсақалдар алқасы атсалысады. Қоғамдық даму басқармасының бастамасымен Рухани Астананың 850 көшесіне егілген ағаш көшеттерін күтіп баптау үшін жергілікті тұрғындарды да тарту мәселесі қолға алынуда. Себебі қаланың тазалығы мен көгалдандыру жұмыстары тек мемлекеттік мекемелердің емес, жалпы қоғамның міндеті дейді мамандар. Түркістан облыстық қоғамдық даму басқармасымен облыстық ақсақалдар алқасының ұйымдастыруымен Түркістан қаласына баттандыруға арналған жиын өтті. Бүгінде облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевтің Рухани Астананы көгалдандыру туралы тапсырмасына сәйкес тиісті жұмыстар өз дәрежесінде атқарылып келеді. Қазіргі таңда Түркістан қаласы 32 секторға бөлінген, әр аумаққа аудан, қала әкімдері мен басқарма басшылары жауапты ретінде белгіленіп отыр. Дегенмен қыруар жұмыстардың жемісті болып, Түркістан қаласы толықтай жасыл аймаққа айналу үшін қаланың әрбір тұрғыны да үлес қосуы маңызды, дейді басқарма басшысы. Әр жалпы секторге 10 мыңға жуық көшетті отырғызу межесі қойылып отыр. Жалпы барлық секторлардың бәрінде тамшылатып суару жүйесі, егер де ол болмаған жағдайда Арыс Түркістан каналы арқылы мына суды әкелу мәселесі толығымен қамтылудың барысында. Бүгінгі таңдағы негізгі осы жиынымыздың басты мақсаты облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес 32 секторлердегі жұмысты ширату, яғни осы біздің Түркістан қаласындағы облыстық ақсақалдар алқасының көмегімен барлық секторларда жергілікті тұрғындарды тарту мәселесі болып табылады. Бұны енді халық өзі атап кеткендей халықтық жоба деген атаумен қазіргі кезде жүзеге асып жатыр. Осы кезекте мынау өздеріңіз байқап отқандағыдай Түркістан қаласындағы бөлінген әрбір көшелердегі 80-ге жуық қадар кезде билеріміз, билер алқасы жұмысты өте тиімді орынды және де осы Түркістан қаласын дамыту жолында жүзеге асырып жатыр. Түркістан қаласына егілген әр ағаштың өсіп өздігінен шайқалып кететін дәрежеге жеткенше оны күтіп, бапта уақытылы суару жауапты мамандардан бөлек түркістандықтарға да жүктелген үлкен міндет, дейді ақсақалдар алқасының төрағасы Жарылқасын Әзірепберген. Түркі елдері қамқорлықпен қарап өркендеуіне өз үлесін қосып жатқан тұста жұмыла әрекет ету мақсат болуы тиіс. Түркістанда керемет сондай жұмыстармен бірге ағаш егу жұмысы жүріп жатыр, ағайындар. 7 миллион түп ағаш егу деген бұл айтуға оңай. Ал егу оны өсіру ол оңай шаруа емес, ағайындар. Бұл өте қиын шаруа. Бүкіл Түркістанды шырайын алдыра ағаш егіліп жатыр. Осы шаруада біраз кемшіліктер бар, ағайындар. 30%-ден 40%-ке дейін қурап қалғаны бар. Кейбір жерде 70%-ке дейін қурап қалған ағаштар бар. Бұл бір-бірімізді айыптау емес, ағайындар. Бұл бір-бірімізді бір жамандау емес. Бұны неге бұлай болды? Біз осыны болдырмау жағына шығуымыз керек. Өзі ағаш егудің мәдениеті болады. 3 метр, 4 метр ағашты қойып егіп жатырды, оның тамыры күші келмейді ғой. Мен айтып жатырмын барлық жерде. Мен енді ақсақал 9 сектордың бақылап жүрмін, 9-ы. Шақтап, қажет жерде бойын 1,5 метр ма, 2 метр ма, неғылды, оның күші келмейді. Жаз айында суды бермей қолып, оның кейін бәрін қоратып алдық. Мен обалық оның бәрі. Көп секторларда ектім бе ектім, ондай болмайды. Бұлтыр қанша көшеттің өзі қорап келді, соны екті. Айналайындар енді көшет егуді мәдениетін білмесек не алып жүрміз? Ол бірлік тірлік, бірақ сол оңды болсын. Расында бір ғана мекеменің емес, жалпы халықтың қалаға және оның табиғатына деген қолдауын қалыптастыру бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Сондықтан Түркістанда жастардан бастап ел ағалары мен ақсақалдарды абаттандыруға бір кісідей атсалыспақ. Зарина Қалиева, Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.